дәл қазір елордадағы барыс мұз айдынында мәңгілік ел атты театрландырылған қойылым өтіп жатыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қазақстандықтар елімізде бұрын соңды болмаған шоуды тамашалауда. Әсем әрленген үлкен сахнада 3000-ға жуық әртіс 1,5 сағат бойы қазақ тарихынан сыр шертетін өнер көрсетеді. Сценарий негізі ретінде Нұрсұлтан Назарбаевтың тарих толқынында туынды салынды. Концертте күй мен жырлардан бастап хор, хореография сынды өнердің әртүрлі жанрлары қамтылған.